Қазақстан авторлар қоғамы ашық цифрлық жүйемен жұмыс істейді. Жақында республикалық қоғамдық бірлестік өздерінің ресми сайтында жеке кабинет қызметін іске қосты. Онда автор өзінің шығармасы қай жерде орындалғанын және оған қанша сыйақы төленгенін көре алады. Бұл туралы бірлестік жанында айтылды. Осы істің басқасында жүргендердің айтуынша авторлық және сабақтастық туралы заңда қаламақы бір жылда ең кемі 3 рет берілуі керек делінген. Оны ай сайында беруге болады, бірақ қаламақыны жалақы алғандай тұрам деген түсінік қате. Мүшелі айлық есепті көрсеткі және шығарманың орындалуына байланысты болады. Басқосуда сондай-ақ басшылық құрам ауысты. Бұған дейін төраға қызметін атқарып келген Балнұр Қыдырбектің орнына Байғали Есеналиев сайланды. Ал бас директор қызметіне Мамытхан Мұхан келді. Қазақстан авторлар қоғамына қазір 5000-ға жуық адам мүше. Кейбіреулер миллионға жуық алады. Кейбіреулер ештеңе алмайды. Мәселен, Қазақ радиосынан менің шығармаларым 112 рет беріліпті. Соның бар сияқысы 1800 теңге. Оның өзінің мемлекет бекіткен мөлшері бар, өлшемі бар. Оның үстіне қазір эфир деген көп қой. Ол ішінде орындалатын адам да көп, шығармалар да көп. Оның бәрін жаңағы түскен бұрынғы мөлшердегі ақшаны бәріне бөлгенде, сол тентебен болады. Бізде қазір 12 авторлар қоғамы, 9 жасшысы бар. Осылардың барлығы қаламақы жинайды. Ал авторлық және сабақтастық құқық туралы заң бойынша то, яғни жауапкершілігі шектеулі бірлестік ол қаламақы жинай алмайды. Бірақ бізде осыған тиесілі министрлік лицензия берген ғой. Ал осы жерден әрине олардың қаламақы мөлшері азаяды.